Келін қайда? Ұрып жібердім, кетіп қалды үйіне, кетсін. Иттің баласына, сен басын істеме, не ұрасың? Ұрып жіберді, сол керек өзі. Ойбай ай, құдағай соғып жатыр ғой енді. Алшы енді. Не ал деймін мен, ойбай ай, иттің баласы ғана, жөніңе жүрмейсің ба, жөніңе? Кім не прав? Мен не прав, встречаға шығып кеттім. Сен ба? Иә. Иттің баласы ғана. Алшы енді, айтшы. Нағыл деймін, мен ұрып па едім не? Иттің баласы сен емес білмеймін, ұрған, ал. ә? Ал, Мен сөйлес. сөйлеспеймін, өзің сөйлес. Иттің баласы ғана. Ау, құдағай, қазір туалеттемін, соғамын қазір. Иә, туалеттемін. Айта беріңіз. Күйеуім мазасы жоқ, біраздан бері ауырыңқырап. Ей, ауырып отқан жоқпын мен, ей. Онда жата берме. Тірлік істесей. Ауырып отырмын. Осы міне не болды саған, дамдардай болып осынша жасқа келіп, мына уколдан қорқасың ба енді, өгіздей болып? Маған емес қой. Кешіріңіз. Мына кісіге ғой. Ауыртпай салыңызшы, мен қорқамын жаман. Ауыртпайды, ауыртпайды. Ай, ай, ай. Так. Мен мына қолға дайындалып отырсам, осыған тығады екен деп. Осын екеуіне де ма? Енді қай жері ауырады? Оны самай тұрып сұрамайтын ба еді бірінші? Успокоющий. Успокоющий. Жейші. Сен жындысың. Е, жынды емеспін мен, ей. Жындысың сен. Е, ырбыңдамашы, Сен жынды емес. жындысың. Дұрыс, жындысың ғой. Сен аузын жабы бұл де, дәрігер, дәрігер деген сайын ырбыңдамай. Дұрыстап сөйлеңіз. Не? Мынаның бәрін тығып алам. Хай, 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 шай, шай ғой. Шай ғой. Туған күніңмен, жаным. Не істеп жүрсің сен? Туған күніңмен құттықтап. Ей, рахмет, қатыным бар, қазір оянып кетеді, шық, шық, кетші. Сыйлығымды алып келсем саған. Маған ба? iPhone 17. Болды, давай, өзім хабарласамын. Ладно, кеттім. Бар, кет, рахмет. Бұл кім? Ай, кім ғой? Коллектив? Ей, жоқ. Группалас? Жоқ, ей. Класстас? Жоқ. Любовница. А? Туған күніңмен. Рахмет. Жұмыртқаны жармай ақ қою керек еді де. Басқа жұмыртқаны жару керек пе еді? Жоқ, ей, болыпты, қоя берші. Өйткені туған күніңнің шешесі. Не іздеп жатсың? Нәскиге, мынаның астына, көрпенің астына нәскиге. Біздің үйдегілер тойға баратын кезде. Кеше отырмын, кеше немене білемін, мынау тысыған қатын құсамай. Е, көз тиеді ғой. Көз тиеді, саған қойшы, сорлай. Көз тимейді, қашады сенен. Е, қазір ана тойға барған кезде тост берсе, ән айтамын мен деп шықпашы, микрофон жармасайшы, мен өзім сөйлеймін, болды. Дауысың күшті ғой енді. Пу, міне күшті, алдыңғы тойдың бәрінде бүйтіп отты ғой, құдалар бәрі. Әшейінде түнде ән сұрайсың ғой. Ей, ол ән емес мен сұрайтыным, айуан. Қойшы. Ана тойға не атаймыз қазір? А, бұған атаймыз да. Сүтін ішіп жүріп қой. Ойбай, нәкәсе, қандай сүтін ішіп отырсың оны, айуан? Мына ешкім естімесін, позор ғой мынау, сорлы. Қанша жыл болды отандасқан екеуміз? 30 жыл болды. Танымаймын сені. 30 жылда жаңа Қазақстан, жаңа қатын. Ұят-ай. А тойға анау каблукты киейін ба? Ей, ей, кимеші, соны кимеші. Бұты құрттаған ешкілер ұқсап, жүре алмай қалдым ғой, сорлы. Ортаға барып шатың айырылып шкаф отырдың, ана тамада Риза, мен жеңшім шкаф отырады. Ей, пү, міне, қақтың шатың айырылып жатсың. Кім біледі оны? Балтағыңды таба алмай. Е, бошы қақты, әлі боялып отырсың, бошы. Енді тоналды жағып алайық та. Тоналды, ой, сорлы, білмейсің ғой сен не екенін, бош десе. Енді әдемі болып жүрейік та. Пошел нахуй, екі биден кейін түседі ғой ана бетің полный. Еркек боласың ғой, менімен бірдей. Сенің охранник роднойың. Кім? Бауырым, інім. Вот. Інім, мына бастықтар звондап жатыр да бізге ше. Мына пешеходты суретке түсірмеңдер, башняның алдын тазалаңдар деп жатыр да. Барып, ана жаққа құрайсың. Don't touch me. No. Don't touch me. Shut up. No. Ей, қағады да кетеді. No, don't touch me. Машина қағады да кетеді. No. Похуй маған да. Тұра беріңдер, түсе беріңдер. Бір қазір чисто четырнашка ма келіп қағады да кетеді ғой қазір. Похуй маған. Тамыр, сенде ана француз қыздардың номері жоқ қой, ана друг вокруг, Тиндер, Миндер, ана бір сайттарда отыратын едің ғой, иә? Иә. Жоқ, ей, родной, насыбайды қойдық қой мына жаққа келіп. Родной, мен қазір 2 күн охранадамын, 2 күн сувенир сатып жатырмын Парижде. Иә, иә, иә. Давай, давай, звони. 10 евро. Алмасаң, сұрамасай. Түсінбейді бұл жақта. Брат, жаңа мен анау тамағым бар еді ғой банкіде. Сол ыссы жесе, қуырдақ қой, қуырдақ. Ащы бір нәрселер қосып. Осы қазір Парижде жүріп жатырмын өзім. Охрана, башына шығасың ба? Башына шықпайсың ба? Аттракцион. Любойны отырғызамын. Жоқ, жоқ, нормально. Шүкір, Парижде бір үйім бар деп жүре берсей. Осы жақтамын қазір. Банктен тамақты ұстап алайын, ә? Кім мына алдында? Тамыр мына жақ дейтін. Неге біздің шашымыз өспейді? Е, балам, ол менің қателігім. Кезінде жарды дұрыс таңдау керек еді. Е, көп сөйлей бермей, шайларын ішіңдер ме? Сенің бала шағасы бар, роднойың. Е, Макстың тойына барасың ба? Е, жоқ, қатын төркініне кеткен, төрт бала шаға қарап отырмын. Өзіміз бармасақ та Каспийден барады ғой жаңа. 7000 теңгем бар, соны салып жіберемін. Е, не жеп жатсың? Құрт қой жаңа балам жепті да столдың астына тастап кетіп, тауып алғанмын ғой жаңа. Шаң болмай ма ол? Ай, бала жеген ғой. Е, нормально киім алсаң, мынау мен жүргенге бір жыл болды ғой. Ой, ана памперс майда шүйдеден артылмай жатыр ғой. Е? 40 теңге бар ма бір памперске жетпей тұр еді бір. Номер қандай енді звондап? Ей, звондаман. Бала оянып кетеді жаңа, әрең ұйықтап шыққым, кілт бар менде қазір. Е, құрт жейсің ба? Берші, мә, берші. Біреуін жеймін да қалған балама апарамын мен. Балам жақсы көреді құртты ше. Е, берші біреуін. Е, жейсіңдер ғой сол. Балдарға барып келейік та. Ей, қызым садикке апару керек қазір. О, садикке баратын болған ба не уже? Үлкен мектеп бітіріп жатыр ғой. Аралассаңдаршы кішкене. Е, братан, мынаның арты шашылып кетті ғой машинаның. Иә, кеше бала шаға отырған сгущенка төгілген ана жерге отырып қалмашы, иә, былай отырса. Ойбай.